20-шы тарау. Қорқыныш жолы болмағандардың сыбағасы. Өлімге аман есен жетеміз деп аяғымыздың ұшымен жүріп өмір сүреміз. Беймәлім автор. Бірде құрбым мені Джемс тауларындағы үңгірге апарды. Ол кезде мен Нью-Мексикада тұратынмын. Шын мәнінде бұл үңгір жердегі үлкен шұңқырға ұқсайды деп түсіндірді ол. Бірақ мен онда өте керемет деп естідім. Оның бұл насихаты маған өткен жоқ. Әсіресе ол жол бойы төрт аяқтап еңбектеуге тура келеді деп тұсқа келген кезде мен оны тыңдауды қойдым. Үңгірлер қанша үлкен болса да мені қызықтырмайды. Бірақ ондағы жол, тауда серуендеу және өткен жолы сол жерлерде болғанымда көрген тамаша мейрамхана қызықтырды. Ал үңгір сапардың айналып өтуге болмайтын жанармай құю бекетіндегі аялдама сияқты бөлігі ғана еді. Нью-Мексиканың шексіз аспанының астында қарағайлы орман арқылы қызыл соқпақ бойымен жүріп отырып, біз әлгі айтқан үңгірге келдік. Ол дәл құрбым сипаттағандай, шағын төбенің етегінде ішке кіруге болатындай кішкентай тесік екен. Құрбым тесік қап пен фонарды маған қарай сырғытып жіберді, ішке кіріп кетті. Мен оның соңынан еңбектеп келем, фонарды тістеп алдым. 10 минуттай уақыт өткеннен кейін маған енді бұл өмірде үңгірдің кіре берісін көрумен тағы бір бургерді жеу көзден бұлбұл ұшқандай көрді. Егер бізге қарсы бірдеңе құбы жоқ, кенеттен су тасқыны немесе жер сілкінісі болып шұбар жылан шыға келсе, не боларымыз беймәлім еді. Ақ тастан өрілген туннельдің тар болғаны сонша құрбы мақыры жорғалауын тоқтатып, қабырғаға сүйеніп отыра бергенде, басын еңкетуге тура келгені сонда қазір ол өз мойнын өз шайнап жатқандай көрінді. Мен мұнда не іздеп келдім? Жарайды, ең кереметі енді болады, дайынсың ба деп сұрады құрбым. Фонарды өшір. Өзі де фонарын сырт өткізді. Сол кезде шамым сөнген сәтте мен әлемдегі ең көмірдей қара, ең терең, тас қараңғы қараңғылықтан асып түсетін шексіз қараңғылықты көрдім. Долылықтың қытығы құрттай жыбырлап басыма өне бойыма еніп келе жатқанын сездім. Және өмірімде бірінші рет қорқыныштың не екенін шынымен түсіндім. Бұл шұңқырда мен көрген жалғыз нәрсе қорқыныш болды. Қорқыныш барлық жерді түгел алып, төңірегін түгел жалмап менің бетіме тура қаратты. Ал, сен жіберем бе, не істейін деп сұрады. Мен жабық кеңістіктен қорқатын адамға айналып шыға келгенін түсіндім. Бұл сиқымызбен зәре құтымыз қашып, қабырғаға қарап, әлі біраз апта отырып қалатын түріміз бар. Содан кейін барып, біздің қанға бойылған жансыз денемізді осы жерден шығарады. Мүмкін шығармас. Таңда жасауым керек болды. Қорқайын ба, қорқпайын ба әңгіме сонда. Сабыр сақтап, қараңғы үңгірден күн сәулесіне екі аяғыңмен тік жүретін ашық кеңістікке еңбектеп қайта шығу үшін ессіз қорқыныштан бас тартам деп шешкенімді қуана хабарлаймын. Сол жерден құлағыма құм толып, фонарды қатты тістегеннен жағым қарсып қана шыққан жоқпын. Сонымен қатар қорқыныш деген таңдау екенін жаңаша әрі терең түсініп шықтым. Бұл өте қарапайым шындық. Қорқыныш әр қашан болады. Ол өзіне сенімді және бойыңды астан-кестен етуге қашан да дайын тұрады. Бірақ таңда өз қолымызда. Қорқыныштың жұдырығына түспей керісінше қорқынышты өз жұдырығына алу, немесе қорққаннан жарықты қосу, қорқыныштың үнін өшіру және айналып өту. Мен оның үнін өшіру өте оңай екенін түсіндім. Тек бір кездері бізге басқаша түсіндірген болатын. Біз қорқуды әдетке айналдырдық. Бізге бала кезімізде тәттіні аямай беретін секілді, қазір зорлық-зомбылық пен қорқынышты оқиғаларды хабарлаудан жарысатын теледидарлар, газеттер, кітаптар, фильмдер, видеоойындар бізді үрейге әбден тойдырып қойған. Бізді абайлап ойнауға, тәуекелге бармауға, ал айналамызға қауіптене қарауға үйретеді. Және бұл мінез құлықтың тіршілігімізбен астасып кеткені соншалық біз бұған мән бермейміз. Мысалы, өзің шынымен жақсы көретін бір адам қуанғаннан болығып, келесі сөздің кезгелгенін айтса, сен қалай әрекет етесің? Ойланшы, мен арманымдағы бизнесімді құру үшін өте үлкен несие алып жатырмын. Мен бір жыл бойы әлемді жалғыз аралап саяхаттамақпын. Мен актер болу үшін өзімнің тұрақты жұмысымды тастаймын. Мен өткен аптада әлемдегі ең керемет адамды кездестірдім және есімге де ғашық болдым. Біз жақында үйленеміз. Мен парашютпен секіргелі жатырмын. Біз біреудің өз сенімімен шешім қабылдап, бір іске кірісетін естісек көбінесе байқа деп айғайлағымыз келіп тұрады. Бір-бірімізге үрей, уайым, күмән сеуіп қана қоймаймыз, сонымен бірге өз әрекетіміздің дұрыстығын ақтап алуды әдетке айналдырғанбыз да. Себебі жақынымызды сақтандыру арқылы жанашырлық танытамыз деп ойлаймыз. Менің ойымша дәл осы әрекетімізден, әдетімізден қорқу керек.
Шаян эффектісі деген нәрсе бар. Бірнеше шаянды бір ыдысқа салып қойсаң, олар бір-бірінің үстіне мінгесіп, бірі жорғалап, біреу сыртқа өрмелеп шықпақ болса, басқалары көмектесудің орнына оның аяқ қолынан тартылып төменге түсіруге тырысады. Сондықтан оларды шаян деп бекер айтпаған болар. Егер біз шаяндар секілді әрекет етпесек, дүниенің қаншалықты басқаша болатынын елестетіп көрші. Бізге ғажайыптарға шынайы сенуді үйретіп қана қоймай, я, мұның оғаш естілетінін түсінем, олардан сақтандырудың орнына белгісіздікке батыл барған ерлік істеріміз үшін марапаттап, қолдау көрсеткенде дұрыс болар еді. Біз бәрі де мүмкін деп көп бөсеміз. Арманыңа адал боп деп жазылған плакаттарды бөлмемізге іліп қойып өсеміз. Бірақ егер шынымен де батыл бірдеңе істеуге кіріссек, барлық белгі беретін шамдар мен сиреналар безілдеп қоя береді ғой. Менің не айтқым келгенін түсіндің ба? Қорқыныш болашақта өмір сүреді. Қорқыныш сезімі шынайы, бірақ қорқыныштың өзі ойдан шығарылған. Өйткені өлім, банкрот болу, аяғыңды сындырып алу, жаттаған сөзіңді ұмытып қалу, кешіккенің үшін ұрыс есту, қабылдамау және тағы басқа, мұның бәрі әлі болған жоқ қой. Біз қорқатын нәрсенің ертелі кеш болатынына кепілдік жоқ, ал егер бола қалса, бұл шынымен қорқынышты болады. Мысалы, өлімді алайық. Біз денемізді тастап, таза махаббат, жарық, жарқыраған ұшқындарға айналып кететінімізді жақсы білеміз. Біз мұны болашақта болатын кез келген оқиға сияқты деп тансақ, қолдан драма жасау кімге керек? Қорқынышты бейтараптандыруға бір-ақ нәрсе қажет. Белгісіздікке сабырмен қарау. Бұған сенім көмектеседі. Негізінде бәрі өмірді қалай сүретініңді таңдауға байланысты ғой. Сенің қорқынышың белгісіздікке және өзіңе деген сеніміңнен жоғары ма? Әлде белгісіздікке және өзіңе деген сенімің қорқынышыңнан жоғары ма? Сен таңдау жасап жатқанда кемеңгер Хелен Келлердің сөзін келтірейін. Өмір не батыл шытырман оқиға, не мәнсіздік. Өзгерістерге дайын болу және қиын жағдайларға қарамастан еркін тұлға болып қалу бұл ештеңеде жеңе алмайтын ғажайып күш. Өлсем де мен мұны істеймін деген шешімге келетін ғажайып сәт болады. Және шаттық қорқынышты жеңеді. Содан кейін ұшақ кілеммен ұшасың, үй сатып алу келісім шартына қол қоясың, әкеңмен кездесесің, саусағыңа жүзік тағасың, мыңдаған адамның көз алдында сахнаға шығасың, қысқасы өмір сүресің. Сенің қорқынышыңның екінші жағында өз еркіндігің тұр. Міне, қорқыныш орманының ортасынан өтуге көмектесетін бірнеше пайдалы амал. Бірінші, қорқынышқа жаныңдағы айнадан қара. Бұрындары тұла бойыңда дір еткізген өте ауыр және қорқынышты болған қандай да бір батыл әрекетіңді еске түсірші. Ал енді өткенге көз сал. Қазір бұл қаншалықты қорқынышты? Одан тағы қорқып кетесің бе? Титтей де болсын қорқынышты сезім бар ма? Кез келген жаңа сынаққа тап болған кезде мынаны есте сақташ, алға ұмтылудан қаншалықты қорқсаң да, болашақта оны еске түсіргеніңде бұл қорқыныштық болмай қалады. Ендеше не үшін күту керек? Дәл қазір оған кішірейтіп көрсететін түрлі түсті көзілдік арқылы неге қарамасқа? Болашақтағы қиындықтарыңды елестетіп көрші, оларды еңсерген адам сияқты қара. Сонда олар аяқ қолыңды матап тастайтын күшін жояды. Егер қандай да бір іс немесе әрекет алдында бойымды қорқыныш белесе, үнемі Үндістанға барған сапарымды еске түсірем. Бұл жалғыз өзім шетелге шыққан алғашқы сапарымның бірі болды. Сол кезде менің бұл ел туралы білетінім Рави Шанкардың бірнеше CD дискісі мен тиққан масала арнайы тұздықпен қорылған тауық еті болса да, маған бұл көруге тұрарлық ел сияқты көрінді. Мен бұрын көрмеген жаңа елге барғым келді және мүмкіндігінше өз өмір салтымнан өзгеше тіршілікпен ұшырасқым келді. Маған Үндістанға бару өзге әлемге барып келгендей көрінді. Сонымен бере сатып алғанымды маған мынадай ойлар келді. Сайтан алғыр, менен дәлдегім келеді. Мұны не үшін істеп жатырмын? Бұрын соңды соншалықты алыс сапарға ешкім танымайтын жерге барған емеспін ғой. Алдағы сапар менің өмірімдегі ең қорқынышты болашақтың біріндей боп көрінді. Өзімді кішкентай нүкте сияқты елестеттім. Жер шарының арғы жағына апаратын кеңістікке қалқып барам. Мені ешкім танымайды. Елеспін. Менің іс-түссіз жоғалып кету мүмкін еді. Басымнан не өткенін ешкім ешқашан білместеді. Ох. Сапардан бас тарту үшін ауыр жарақат алсам екен немесе ең жақын құрбым өлім аузында жатса деп қиялдай бастадым. Билетті жай ғана қайтару менің ойымда келмепті соңғы кезде. Әйтсе де бақытыма орай ешкім өлмеді. Әуежайға апара жатқан көлікте отырып, өзімді жерлеуге бара жатқандай күй кештім ғой.
Алайда өзім әуежайдың халықаралық терминалына кірген сәттен алуан бояу мен әлемнің түкпір-түкпірінен келген адамдардан, әрлі-берлі қозғалыстар мен сан алуан тілдегі сөздерден құйын айналдырғандай күйге түстім. Осылайша менің қорқынышым желікпе көңілдің астында тапталып қалды. Қайтсем де Үндістанға барам. Ұшақта қызғылт сары киген, құлағында үлкен алтын сырғасы бар әдемі үнді әйелінің қасына отырдым. Ол маған күлімсірей қарап, әмімдім шоколадын ұсынды. Сол кезде ғанымнан түсінген едім. Сен жалғыз емессің, ақмақ. Айналаң толған адамдар. Ал адамның ең негізгі қажеттілігінің бірі қарым-қатынас. Содан кейін мен 2 ай бойы планетаның ең сүйікті жерінің біріне айналған елде саяхаттадым. Және ол менің өмірімді түбегейлі өзгерткен, саяхатқа деген сүйіспеншілігімді оятқан ел болды. Өмірімдегі осы және басқа да мысалдар маған мынаны қайта-қайта дәлелдеуден жалықпайды. Біздің ең үлкен қорқынышымыз уақытты босқа жоғалту. Қорқынышыңды тек сенің басыңда ғана бар ақиқатпен бетпе-бет ұшырастыр, сонда олар саған жүргізген үстемділігінен айырылады. Екінші, қорқынышты аяқ асты ет. Қорқыныштың саған үстемдік жасай бастағанын сезсең, сен оған басқа қырынан қара. Алдымен оны бөлшекте, шынымен неден қорқатыныңды анықташ. Содан кейін ол саған қарсы емес, керісінше өзіңе жұмыс істейтіндей болсын. Оған кімнің үстем екенін көрсет. Қорқынышыңды мә, же, тісте деген салмасы бар сэндвичпен тойындырш. Мысалы, мен кітап жазғым келеді, бірақ оған отыруға өзімді өзім мәжбүрлей алмаймын. Неліктен? Себебі кітабым қызықсыз болып қала ма деп қорқам ғой. Қызықсыз кітап болса ше, онда мен ақымақ болып көрінем. Ал содан кейін ше, адамдар маған күлетін болады. Ал одан кейін, мен ұялатын болам. Әрине сен өз кітабыңды ұятты болудан және ақымақ болып көрінуден қорғану үшін жазбайсың. Енді жағдайға басқаша қарайықшы. Кітапты жазбасаң, өзіңді қаншалықты ақымақ және масқара болдың деп санар едің? Сұмдық. Менің кітабым тамаша идея екен білем, және бұл менің үлкен арман. Бұл жағдайда сенің стратегияң, яғни оны өз ақымақтығың мен өзіңді ұятты сезінуден қорғау үшін жазбайтының, сені ақымақтық пен ұятсыздықтан қорғай ала ма? Жоқ. Ал кез келген жағдайда ақымақтығыңды сезіну және масқара болу қаупі бар екен, онда қай нұсқаны шарлы? Оны жазуға тырысып көру және нашар нәтижеге қол жеткізу ма, әлде іске ешқашан кіріспей сұрғылт өмір сүру ма? Қорқынышыңды бөліктерге бөл. Сонда сен оларды жақсылап қарап, осы жағдайда өзіңді қорқытатын жайтты анықтай аласың. Қорқыныш сенің мәселеге қалай қарайтыныңа, соған және тек соған тәуелді. Үшінші, осы сәтте бол. Дәл осы сәтте басыңнан бір қорқынышты жағдай өтті ме? Дәл осы жерде және дәл қазір жағымсыз бірдеңе болып жатыр ма? Жоқ, әлде өз ойыңнан қорқасың ба? Ештеңе болмай жатып қорқсаң, уақытың мен күшіңді босқа шашқаның. Одан да осы сәтте бол. Өзіңнің ең жоғарғы мен-меніңмен байланыс орнат. Егер саған социалына кіруге, ұшақтан секіруге, еңбекақыны көтеру жөнінде әңгіме қозғауға тура келсе, осы сәтті қабыл. Және энергия көзімен байланысыңды үзбе. Санаңдағы қорқыныштың құрбаны болмай, жиілігіңді жоғары ұстап, ғажайыптарға деген сеніміңді күшейт. Сонда бәрі ойдағыдай болады. Төртінші, жағымсыз тасқынды бөгеп таста. Алар ақпаратты зерделе. Қандай блогтарды оқисың, қандай бағдарламаларды көресің, қандай кітаптарды оқисың, газетте қандай мақалаларды шолып отырасың, қандай фильмдерге барасың, кімнің пікірі қызықтырады, күнделікті өмірде қай нәрсеге зейін саласың. Әңгіме бәрін жоққа шығару немесе дүниеде болып жатқаннан теріс айналу жөнінде емес, саған осы ақпараттың қайсы шын мәнінде қажет екенінде. Өзін кінәлі сезіну мен аяушылыққа бой алдыру ешқашан ешкімге көмектескен емес. Аштан өлу де аштыққа ұшырағандарға көмектеспейді. Егер әлемге және өзіңе көмектескің келсе, жиілігіңді жоғары ұста және өз жұмысыңа бар күшіңді салып, қуанышпен атқар. Бесінші, түнде төсекте жағымсыз ештеңе ойлама. Түнде төсекте жатқанда біздің санамыз қорқынышты екесе арттыратын алып ұлғайтқышқа айналады. Егер дәл қазір төсегіңнен тұрып, іске кіріскің келмесе, проблеманы ойлауға алтын уақытын жоғалтпа. Мазасыз ойларды санадан шығару үшін медитация жаса. Денеңді босты. Әр бір мүшегінің ақырында босаңсып жатқанын сезін. Бұл күй санада пайда болар қорқынышқа орын бермесін. Терең тыныс ал. Және өміріңдегі ең жақсы нәрсе туралы ойлан. Медитация жаса. Және тыныш ұйықта. Ал проблемалармен таңертең айналысасың.
Алтыншы, өзіңді жақсы көр. Сонда мінсіз боласың.